Ассалаумағалейкум. Атырау облысының әкімі Сейіт Шапкеновке, Жылой ауданының әкімі Тұмабек Қазжановқа, Шиесер мекемесіне қатысты кәсіби таңдау мекемесінің басшылықтарына талап. Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің бейбіт шеру заңнамасына сәйкес кәсіби таңдау мекемесінің қызметкерлері бүгін 21.04.2025 жылы таңғы уақытта бізді тасымалдамайтын көлікті тоқтатып, ешқандай мәлімдеме жасамастан басталған бейбіт шеру. Бұл бейбіт шеру барысында біздер ешқандай жол көлік және жаяу жүргіншілердің жолын жауып тоқтатпадық. Автотұрақ маңында жиналуымыздың басты және жалғыз талап еңбекақымыздың 50%-ға көтерілуін талап ету. Бұл талаптың шығу мақсаты мекемедегі ең аз жалақы 250 мың теңгені құрауы. Қазіргі таңда барлық коммуналдық төлемдердің 2 есе өсуі. Газ, свет, су, интернет, септик. Екіншіден, азық-түліктің салық және басқа да керек жарақтың киім-кешектердің қымбаттауы. Одан бөлек қызметкерлердің кредит төлеуі мен басқа да төлемдері бар қызметкерлердің арасында өзі жалғыз асыраушы бола тұра, отбасында мектеп жасындағы 4-5 баланың болуы, мүгедектігі шектеулі бір немесе одан да азаматтары болуы байланысты. Дәл қазіргі таңда берілетін жалақы ештеңеге жетпейді. Сол себепті біздің заңды талапты орындауды кәсіби таңдау мекемесінің талап етеміз. Біздер ешқандай заң бұзушылыққа жол бермей, бейбіт шеруіміздің талабын орындалған қалаймыз. Басты талап, жалғыз талап, жалақы 50%-ға көтерілсін. Ешқандай қорқыту және қысымшылдық болмауын талап етеміз. Жігіттер, талап етеміз бе?